Армысыздар, аймақтың басты арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар, студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса. Суық хабар. Қазақстанда коронавирустан екінші адам көз жұмды. Бұл туралы Нұр-Султан қаласы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Сәуле Қисықова хабарлады. Айтуынша, жұқпалы індет құрбаны 50 жастағы ер азамат, марқұмның Нұр-Султан қаласының тұрғыны екені анықталды. Алдын ала ақпарат бойынша 21 наурызда жедел медициналық жәрдем бригадасымен ауруханаға жеткізілген. Бір ай бойы ауырып медициналық көмекке жүгінбеген. Оған себеп жұмысы жиі іссапарға шығумен байланысты болған. Салдарынан індет асқынып өлімге соқтырған. Қазір марқұмның отбасы мүшелерімен әріптес 31 адам ауруханаға жатқызылды. 55 адаммен байланыста болған анықталды. Олар қазір карантинде марқұмның салғырттығы өз отбасы мүшелеріне де зардабын тигізді. Екі ет жақынның қанынан коронавирус табылды. COVID-19 жұқтырғандар саны бүгін елде 325-ке жетті. Олардың басым бөлігі елорда тұрғындары. Нұр-Султанда 175, Алматы 82, ал Шымкент, Шығыс Қазақстан, Батыс Қазақстан және Солтүстік Қазақстан облыстарында 2 адамнан COVID-19 вирусы бойынша тіркелген. Өңірлер бойынша Атырау облысында 13 адам, Ақмолада 10, Қарағанды 13, Алматы облысында 8 адам қауіпті вирусты жұқтырды. Дертке шалдыққандардың 8-і Қызылорда облысынан, тағы 3 жағдай Жамбыл және Ақтөбе облысында тіркелген. Маңғыстау, Павлодар өңірлерінде бір-бір адамнан. Қазіргі таңда олар қажетті ем-домдарын алып жатыр. Шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінгі күні 786534 адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 37923 адамның өмірін жалмаған, ал қауіпті кетелден 175025-і айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35000-нан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 204 елде тіркелген, негізгісі ақ шелі. Құрама Штатта коронавирус жұқтырғандар саны Қытайдағыдан асып түсті. Аспанасты елі Италия, Испания, Германия мен Францияда да ауру өршіп тұр. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 11660-тан асты. Көрші Өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 158-ге жетсе, Қырғызстанда 107 жағдай тіркелді. Өзбекстанда жеке көлікпен жүруге тыйым салынды. Елде күні кешеден бастап Ташкент, Нүкіс қалалары мен басқа да облыс орталықтарында жеке көліктермен жүруіне шектеу қойылды. Шаһар ішінде қатынау үшін жергілікті биліктен арнайы рұқсат алу керек. Оның өзі екінің біріне беріле бермейтін құжат. Мұндай рұқсат қағазы дипломаттарға, әкімдер мен құқық қорғау органдарына, сондай-ақ азық-түлік пен дәрі-дәрмек саудасымен және тамақты үйге жеткізумен айналысатын компаниялар ғана беріледі. Қалада жүруге болатын көлік құралдарына арнайы стикер жабыстырылады. Ережені елемегендерге 700 ақш доллары көлемінде айыппұл салынады. Өзбектер үшін бұл өте қомақты қаражат. Сондықтан көпшілік карантин режимін сақтауға мәжбүр. Ресейде індет жұқтырған үшін арнайы аурухана салынып жатыр. 80000 шаршы метрлік жаңа ғимарат 500 науқасты қабылдауға қауқарлы. Онда ауруы асқынған науқастарды емдеу жоспарланып отыр. Сондай-ақ оған қосымша Мәскеудегі емханалардан тағы 13000 орын қарастырылған. Өйткені бүгінде көрші елде 2000-ға жуық азамат инфекцияға шалдығып, 9 адам құрбан болды. Филиппин аралында жолаушылар ұшағы апатқа ұшырады. Салдарынан 8 адам көз жұмды. Бортта 4 экипаж мүшесі, дәрігер мен медбике және ақш пен Канада азаматтары болған. Белгілі болғандай ұшақ медициналық эвакуация жұмыстары мен Токиодағы Ханада әуежайына бағытталған, бірақ ол көкке көтерілген сәтте өртеніп жерге құлаған. Өрт сөндірушілер оқиға орнына дер кезінде келіп жеткенімен жалынды әрең ауыздықтаған. Әзірге апатқа не себеп болғаны белгісіз. Тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, Жетісу телеарнасы. Біз біргеміз. Республикалық акциясы жалғасып жатыр. Егіске Алматы облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі де үлес қосты. Олар өңір орталығындағы аз қамтылған және көп балалы отбасыларға бірінші кезектегі қажетті өнімдерді жеткізді. Яғни қайырымдылық қорабында ұн, сұйық май, қант сынды азық-түлік түрлерімен қатар гигиеналық құралдар, антисептик пен маскалар да бар. Алдағы уақытта жастар ресурстық орталығындағы ізгілік елшісі еріктілер қозғалысымен бірлесіп жұмыстарын жалғастырмақ. Тұрмысы төмен отбасылар анықтап, қолдарынан келгенше жан жақты көмек көрсетпек.
кішігірім волонтерлар және мемлекеттік қызметкерлердің жұмыстарын көре отырып, осындай кішігірім халқымызға, елімізге көп балалы баспана үйлеріне осы қосылып көмек көрсетіп отырмыз. Бізде өзіміз сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаментіміз шетте қалмай, бізде қосылып көмек ретінде бүгін біраз үйлерге бардық, жағдайларын көрдік. Бәріне қолымыздан келгенше көмектесуге тырысып отырмыз. Қазір еліміздегі жоғары және арнаулы оқу орындары қашықтан оқыту жүйесіне көшкен. Талдықорғандағы Жетісу мемлекеттік университеті жанынан құрылған колледж студенттері де онлайн бағдарламасымен білім алып жатыр. Мұнда 300 шәкірт 10 түрлі мамандық бойынша оқытылуда. Оларға арнайы сабақ кестесі сызылып, оқу әдістемелік бағдарламалары әзірленді. Сонымен қатар қосымша курстар енгізілген, тіпті зертханалық жұмыстарға дейін виртуалды түрде сабақ өткізу мүмкіндігі қарастырылған. Бастапқыда облыс орталығынан Шалғайда орналасқан елді мекендерде тұратын студенттермен тікелей байланысқа шығу қиындық туғызған. Бүгінге бұл проблемада өз шешімін тапты, дейді колледж басшылығы. Кейбір балаларда компьютер жоқ, интернет болса да оның жылдамдығы аздау. Сондықтан осы кемшіліктерді жою үшін біздің колледжде, мысалы, сабақ өтіп жатқан кезде онлайн режимде режим записка қойылады. Біз өзіміздің YouTube каналымыз бар. Осы жазылған сабақтарды әрбір балаларға YouTube канал бойынша жеткізуге мүмкіншілік жасап отырмыз. Сонымен қатар электрондық почта арқылы жеткіземіз, байланыс туралы, сотовый телефон әрбір балада бар ғой, сол арқылы қажетті ақпаратты жеткіземіз. Әзірге айтар ақпаратымыз осы, біз өздеріңізбен тікелей эфирде сағат 17:00-де қайта қауышатын боламыз.